Кеншілер мәдениет сарайында жерлесіміз ақын, әуес қой сазгер Төребек Құтжанұлының 70 жас мерейтойына арналған көңіл сырлары атты шығармашылық кеш өтті. Толығырақ алдағы бейнематериалымызда. Хәм мектебі деп жатамыз. Бүгінгі кештің иесі де сол арқаның түлегі. Ақын, композитор, мәдениет саласының үздігі төсбелгісінің иегері Төребек Құтжанұлының кезекті әнкеші Қарағандыда өтті. Сазгерді құттықтап, әдемі кештің куәсі болуға жиналған халықтың қарасы көп. Көпшілік арасында ән шашулармен келген меймандар да бар. Олардың қатарында халық байқауларының орындаушысы Дәуренбек Аркенов, халықаралық және республикалық байқаулардың лауреаты Ержан Базарбеков, Қали Байжанов атындағы концерттік бірлестіктің әуен ансамблінің әртісі Айнұр Султанова және Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртістері Қанат пен Айтгүл Құдайбергеновтер бар. Ағамыздың 70 жылдық мерейтойына арнайы беріліп жатқан шығармашылық кеші концерт екен. Соған келіп, сол кісінің бір ауыз әнін айтайық деп, бұл кісі ана баяғыда айтады екен, ән шығарғыш деп бұрынғылар. Сол айтқандай, бұл кісі өзі жанынан ән шығарады, сосын сөзін де өзі жазады. Төребек Құтжанұлы шығармашылық жолын 1972 жылы бастаған. Өнер мен мәдениет саласын өркендетуде елеулі үлес қосып келе жатқан көрнекті композитордың алғашқы әндер жинағы 2015 жылы жарық көрген. Сазгердің қоржынында 100-ден аса ән бар. Бүгінгі шараға енді шын айтсам, ұзақ дайындалып дегені болады. Содан бері дайындалып келетеміз. Соның ең құрметті жемісі бүгін. Әлі тойдың болғанынан болады сазық деген боласының қызық көп. Сазгердің лирикалық әндері тыңдарманның жүрегінен орын алып, ел арасында кеңінен таралуда. Композитор кезекті әнкешін Астанада өткізуді жоспарлап отыр. Зілнаш Шәңгерей, Олжас Ғаппасов, Бүлдірген Асығат, Сарыарқа телеарнасы.